Облыста халыққа қызмет көрсету орталықтары ашылды. Карантинге орай азаматтар қабылдауға алдын-ала жазылады. 18 мамырнан кейін ашу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. COVID-19 жағдайы расталғандармен байланыста болған жүкті әйел адамдармен 65 жастан асқан жандарға балаларды балабақшаға апаруға болмайды. Көріп тұрсыңдар, мусорлар алынбап тұр. Осы жақында жастар жүрді, өркізіп тазартып осы жерде. Жеңіс сквері қайта жандана ма? Былтырғана жаңартылған шағын саябақтың қоршаулары қисайып, іші қоқысқа толып тұр. Армысыздар, эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары, студияда Айман Болатқызы. Хабарымызды елдегі бүгінгі соңғы коронавируске қатысты ақпараттан бастасақ. Денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, елде коронавирустағы 72 адамнан анықталды. Атырау облысында вирус 17 адамға жұққан, Алматы қаласы 29, Нұрсұлтан қаласы 5, Шымкентте 6, Батыс Қазақстан облысы 1, Жамбыл облысы 10, Қостанай облысы 2, Қызылорда облысы 1, Маңғыстау облысы 1 адамнан. Қазақстандағы науқастар саны 5279 адамға жетті. 2000-нан астам адам дерттен жазылып, 32 адам қайтыс болды. Кеше елдегі төтенше жағдай тәртібі тоқтатылып, мекемелер біртіндеп қызметтеріне кірісе бастады. Бірақ карантин шаралары әлі де жалғасады. Бүгіннен бастап облыста халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысы қайта жанданды. Бірақ карантинге орай тек қағаз жүзіндегі, яғни электронды форматта қолжетімсіз қызметтер көрсетіледі. Тұрғындарды қабылдау тәртібінде де өзгеріс бар. Азаматтар 14-14 байланыс орталығы немесе e-gov.kz сайтындағы арнайы сервис арқылы кезек қоюлары керек. Алайда бұл жүйелер алғашқы жұмыс күнінде істен шығып жатыр. Соның салдарынан бүгін күні бойы Тургенев көшесіндегі халыққа қызмет көрсету орталығының алдында халық ұзын-сонар кезекке тұруға мәжбүр болды. Ұлттық ақпараттық технологиялар акционерлік қоғамының баспасөз қызметі e-gov порталы мен ұлттық компания мемлекеттік органдардың сайттарына шетелден DDoS шабуыл жасалған хабарлады. Жұрттың халыққа қызмет көрсету орталығындағы шаруасы жиналып қалған. Бірінші күннен ақлап қойды. Бәрінің де шаруасы тығыз, уақыт күттірмейді. Бүгіннен бастап түгел жұмысқа шыққан қызметкерлер кезек күтіп тұрған адамдар арасында жағдайды шиеленістірмеудің барамалын жасап жатыр. Аулаға кеңес беруші қызметкерлер шығарылған. Олар адамдарды далада қабылдап жатыр. Ал мұндай кезектің қалыптасуына 14-14 байланыс орталығы мен e-gov.kz сайтындағы кезекке алдын ала жазылатын сервистің істен шығуы себеп. Қызмет алушылар өте көп болғандықтан, сондықтан қызмет жүйесі техникалық ақаулар болып жатыр. Но біздер именно қызметкерлерді есіктің алдына шығарып, яғни қызмет түрлерін көрсетіп жатырмыз. Ретке келтіріледі, болмаған жағдайда жаңағы халықтарды қызметкерлерді кіргізіп, яғни барлығына қызмет жүйесін түсіндіруде, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Электрондық үкімет порталы арқылы бізде арнайы өзіне өзі қызмет көрсету жаңағы столдары орнатылған, яғни оны атап айтқанда азамат Ақтөбе қаласы қалалық әкімшілік, яғни ояқта біздің қызметкерлер отырады. Қызмет көрсетуді ол жақта да ұйымдастырып жатырмыз. Барлығы жаппай онлайн кезекке тұрғысы келгендіктен электрондық жүйеге шамадан тыс салмақ түскен болу керек. Әзірге адамдар дәстүрлі кезекпен ішке кіргізіліп жатыр. Орталықтың екі бөлімі, оның ішінде бірінші бөлім қалалық, және үшінші бөлім қызмет көрсетуде. Қызмет түрі жаңа форматта құжаттарды қабылдап бастады, яғни 694 қызмет түрінің 97 қызмет түрі қағаз жүзінде іске көрсетіліп жатыр. Яғни 80% электронды қызмет түрінде ала алады. Халыққа қызмет көрсету орталығына алдын ала брондау арқылы келу қажет. Бетпердемен санитарлық антисептик арқылы орталыққа кіруге болады. 14-14 арқылы брондалады, немесе e-gov.kz сайт арқылы арнаулы сервис арқылы брондап келу қажет.
Халыққа қызмет көрсету орталығына келу үшін қабылдауға алдын-ала жазылмаған адамдар егов.кз сайтындағы виртуалды көмекшіге телефон шалса, мына отырған операторлармен бейне байланысқа шығалады. Бұл операторлар бейне байланыс арқылы кеңес беріп, азаматтардың базаға тіркелуіне көмектеседі. Халыққа қызмет көрсету орталықтары дүйсенбіден сенбіге дейін таңғы 9 бен кешкі 5 арасында ашық. Қызмет үзіліссіз көрсетіледі. Айман Болатқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Мектепке дейінгі ұйымдардың карантин кезеңінде жұмыс жасау алгоритмі бекітілді. Енді қашан іске қосылатын туралы мәлім болуы тез. Балабақшалар сақтық шараларын пысықтауда. Төтенше жағдайдан кейін кезекті ұйым жұмысын бастамақ. Қаламыздағы 150-ге жуық балабақша сақтық ережелері бойынша алдын алу шараларын бастап кетті. Алайда нақты іске қосылу уақыты тек 18 мамырдан соң белгілі болады. Мектепке дейінгі ұйымдарды карантин кезінде ашуға байланысты алгоритмдер жасалынды. Сол алгоритмдерге байланысты 18 мамырнан кейін ашу жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Бір топта 15 баладан артық отырмауы керек. Бірінші кезекте әкесі мен шешесі де жұмысқа шыққан бөбектер қабылданбақ. Осыған дейін бақшаға баратын бала коронавирус инфекциясына байланысты анықтама алып келу қажет деген ақпаратты естіген халық әлеуметтік желіде өз наразылығын білдірген болатын. Мамандардың айтуынша баланың жергілікті дәрігерден алған жалпы денсаулығы туралы анықтамасы ғана керек. Ешқандай да коронавируске қатысты ата-анаға қатысты, оқушыға қатысты ондай анықтама да, ондай жаңағыдай справкіде алу қажеттілігі жоқ. Дегенмен барлық санитарлық жағдайларды сақталу қажет. Келетін балалардың жаңа қолдарын жууы, таза ұстауы, маскілерін киіп келуі, бахила менішке кіруі, соның барлығын балабақшаға келген кезде сол балабақша маңайында ғана жүзеге асырады. Мектепке дейінгі ұйымдар әр жас аралығына бір топпен жұмыстарын бастайды. Былдырлаған достарын сағынып қалған балақайлардың қашан балабақшаға баратыны әлі де белгісіз. Салтанат Оңғар, Алексей Оразов, Тәулік. Ақтөбелік студенттер онлайн түрде емтихан тапсыруды бастады. Шаһардағы жоғары орта арнаулы оқу орындарының барлығы дерлік коронавирус жұқпасының таралуын азайту мақсатында студенттерінің білімін әрі қарай да қашықтан тексермек. Өткен тәулікте Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университетінің 1-ші, 2-ші, 3-ші курс студенттері Қазақстан тарихы пәнінен емтихан тапсырған. Енді қазір қарапайым пәндер бойынша емтихандар жүріп жатыр, бірақ біздің өзіміздің пандемия кезеңіне арналған академиялық саясатымызға сай, біз аралға аттестаттауды жалпы ағымдық бақылау негізінде, силабустарға сәйкес бағалау негізінде жүзеге асыруға шешім қабылдадық. Бірақ дегенмен де кейбір студенттер өзінің GPA-ін көтеру мақсатында GPA мөлшерін немесе рейтингтің қорытындыларына сай емтихан тапсыруға ниет білдірген кейбір студенттер де бар. Оларға жағдай жасадық, олар бірақ емтиханды жаңағы ауызша онлайн форматта тапсырады. 3200 студент электронды билет суырып сұрақтарға жауап берген. Тек Шалғай ауылдағы 7 студент интернеттің нашарлығына байланысты жазғы сессиясын кейін тапсыратын болды. Маусым айының соңына дейін созылатын 8 сынақты 15 000 студент тапсырып шығуы тиіс. 4-ші курстың студенттерінен мемлекеттік емтихандарда онлайн түрде қабылданады. Қазылық ететін комиссия мүшелері аудиторияларға келіп қадағалайтын болады. Студенттері дипломдарын кейіннен карантин толық аяқталған соң ала алады. Тұрғындары Қалашығы ауданының көркі болған Жеңіс гүлзары қайта жандануы мүмкін. Естеріңізде болса, Ақтөбенің 150 жылдық мерейтойына орай Мұғалжар ауданы шағын саябақты толықтай қайта жаңғыртудан өткізіп берген болатын. Жасыл желекпен көмкеріліп, заманауи орындықтар пайда болған саябақ былтыр күзден бері қараусыз қалған. Күтім көрмеген сквер қоқысқа толып, қоршаулары қисая бастапты. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Светлана Қартпаева бұл ауданның байырғы тұрғыны, денсаулығына байланысты 3 жылдан бері осы саябақта түрлі дене жаттығуларын жасайды. Сондықтан шағын сквердің жай күйін жақсы білет. Тұрғынның айтуынша былтыр күзден бері шағын саябақтың жасыл желегіне күтім көрсетілмепті. Талдарды күтіп баптау үшін 35 метр тереңдіктен су алатын ұңғыма қазылғанмен көгалға су жіберіліп жатқанын көрмедім, дейді ол. Все в том году солнышко было сделано.
Әпәдемі саябақ қараусыз болғандықтан жарты жылда тоза бастады. Мен денсаулығыма байланысты мұнда күнде жүрем, қысы жазы. Не түрлі жағдайларға куә боламын. Қоғамдық тәртіпті бұзғандарға ескертпелер жасадым. Полицияға да хабарласқан кезім болды. Халық үшін тұрғызылғасын жаным ашиды. Өзімізден де бар ғой. Дегенмен иесі болса, тазалыққа жауапты болар меді. Былтыр жеңіс саябағы толықтай қалыпқа келтірілген болатын. Қаражат Мұғалжар аудандық әкімдігі мен демеуші кәсіпкерлер тарапынан бөлінді. Бұрынғы қасбеті сақталып, өңірден шыққан батырлардың бейнесі мен аты жөні жазылған ескерткіш орнатылды. Тұрғындарға тәртіпке келтірілген саябақ ұнайды. Да, раньше чистенький был, никогда ничего не валялось, мусора не было. Былтыр дұрысталып қуанып едік, қуанышымыз ұзаққа бармады, өкінішті. Жеңіс күні қарсаңда жеңіс саябағы тазартылмағаны ұят қой. Мына қоқыс жәшіктері уақытылы алынбай, толып тұрғасын сусынның шөлмектерін жанына үйе берген. Аллея маған ұнайды, бүкіл жастық өмірім өткен жер ғой, әрбір көрінісі ыстық. Көріп тұрсыңдар, мусорлар алынбапты ғой енді. Осы жақында жастар жүрді, өркізіп тазартып осы жерде. Ен тазалықты қару қорқа, себебі мында үлкендері бар, жастары бар, кішілері бар, бәрі кішкентай жаңағы мындай коляскан балдармен шығады, таза ауа жұртуға шығады. Ол таза ауа жұртуға шыққан жерде мусор тазалық өте ол. Кім-кім болса біле шығар, тазалық қай уақытта да жақсы ғой. Қараусыз қалған сквердің метал қоршаулары да сына бастапты. Сұлап жатқан қоршаулар әсем саябақтың сұрқын қашырып тұр. Дегенмен саябақты қайтадан қалыпқа келтіру жұмыстары маусым айының басында басталуы мүмкін. Қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімінің мәліметі бойынша қазір саябаққа күтім жүргізетін мекемелер арасында мемлекеттік байқау жарияланған. Алдағы екі аптада жеңіске жеткен мекеме шаһардағы 10-нан аса шағын саябақтың күтіміне байланысты тиісті жұмыс жүргізуге кірсет. Жұлдыз Мирханова, Жаслан Шубай, Тәулік. Қазақстанда 1 сәуірге дейінгі мәлімет бойынша мемлекеттік қарыз ішкі жалпы өнімнің 25% құрады. Бұл туралы бүгін ұлттық экономика вице-министрі Мәди Тәкеев мәліметті. Оның айтуынша, елдің мемлекеттік қарызы әлемдегі ең төменгі борыш. Ол қазір қауіпсіз деңгейде. Мемлекеттік қарыз бақыланып отыр. Ел және шет елдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Қазақстан премьер-министрі Асқар Мамин төтенше жағдайдан кейінгі экономиканы қалпына келтіру бойынша тапсырмалар берді. Үкімет басшысының айтуынша, осы жылдың 4 айының қорытындысы бойынша экономика 0,12%-ға төмендеген. Бұған карантиндік шектеулер мен төтенше жағдай себеп. Әсіресе қызмет көрсету секторындағы жұмыс белсенділігі карантиндегі 2 айда төмендеген. Сауда мен көлік салалары бойынша сәуір айының көрсеткіштері наурыз айымен салыстырғанда 30%-ға құлдилаған. Мамин енді салықтық ынталандыру жеңіл пен несие беру, отандық тауарларды өткізуге кепілдік беру тетігі арқылы ішкі өндірісті қолдау қарастырылып жатқанын мәлім етті. Жыл соңына дейін экономикалық өсімді қалпына келтіру жөнінде кешенді жоспар әзірленген. Бұл жоспар үкіметтің келесі отырысында қаралады. Әкімдіктер қызмет көрсету секторын қалпына келтіру бойынша нақты шаралар қабылдауға жет. Министрлер кабинетінің алдында бәсекеге қабілетті шикізаттық емес секторға негізделген экономиканың жаңа құрылымын қалыптастыру міндеті тұр. Қазақстанда азық-түлік пен өзге де тауарлар қымбаттады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев баяндады. Төтенше жағдай мен карантин кезінде тамаққа сұраныстың өсуінен Қазақстандағы жылдық инфляция өсіп, 2 ай қатарынан 4-6% нысаналы дәлізден асты. Сәуірде инфляция 6,18% деңгейінде қалыптасты. Саудадағы серіктес елдерде карантин шаралары енгізіліп, импорт шектелді. Азық-түлік тауарларының бағасы бір айда 1,19%-ға өсті. Жылдық өсім 10,14%-ға дейін шарықтады. Бұл 2017 жылдан бергі ең жоғары өсім, деді Досаев. Сәуірде көбінесе жемістер мен көкөністер 5,16, қант 6,12, және жармалар 3,14%-ға қымбаттаған. Теңіз кенішінде тағы 21 адамның COVID-19 жұқтырғаны анықталды. Аурулардың бәрі де кен орнындағы мердігер мекемелердің қызметкерлері. 17 ер адам мен 4 әйел. Атырау облыстық шұғыл штабының мәліметі бойынша науқастармен байланыста болған адамдар анықталып бақылауға алынған. Ауру шыққан ошақтарда зарарсыздандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Атырауда тіркелген 300-ден астам адамның 252-сі теңіз кенішінің жұмысшысы. 1 мамырдан бастап теңізде ерекше тәртіп енгізілді. 300 адамдық провизорлық стационар жасақталды.
Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бас директоры Тедрос Гебрейесус әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 4 миллион адамнан асқанын хабарлады. Оның айтуынша шектеу шараларын алып тастаған бірқатар елде науқастар саны өсіп кеткен. Қытайдың Ухань қаласында шектеулер алынып тасталғаннан кейінгі алғашқы ауру анықталса, Германия шектеулер жеңілдетілгеннен кейін ауру жұқтыру оқиғасының көбейгенін туралы хабарлаған. Ұйым басшысы әлем елдерін шектеулерді алып тастамас бұрын анықтау, қадағалау және оқшаулау үшін қажетті ресурстарды әзірлеп алуға шақырды. Тедрос Гебрейесус серологиялық зерттеулер халықтың аз бөлігінде COVID-19-ға қарсы антиденелер бар екенін көрсеткенін атап өтті. Бұл халықтың көп бөлігі вирусқа қарсы тұруға қауқарсыз екенін білдіреді. Еуропа одағында үкіметтердің бәрі карантин шараларын жеңілдетуге кірісті, бірақ індетпен күрес аяқталмаған ескертті. Аурулармен қайтыс болғандар санының азаюына байланысты адамдар сақтық шараларын ұмытуы мүмкін. Сарапшылар Еуропа елдері инфекцияның екінші толқынына дайындалып, эпидбақылау жүйесін жақсартуы қажет деп есептейді. Брюссель әр елдегі санитарлық эпидемиологиялық жағдайды ескере отырып қана шектеулерді жоюға шақырды. Франция карантиннен шыққаннан кейін қоғамдық көлікте міндетті түрде маска кию тәртібін енгізді. Ал жеке қорғаныш құралы жоқ адамдарға тегін беріледі. Маскасыз жүргендерге үлкен айыппұл салынады. Жергілікті билік тұрғындардың сұранысы бойынша бірнеше мәрте қолданылатын маскаларды тарату кестесін жасады. Ал Париж, Лион сияқты қалаларда қорғаныш құралдарын ірі аялдамаларда таратып жатыр. Катар Airways әуе компаниясы COVID-19 пандемиясымен күрескен медицина қызметкерлеріне алғыс ретінде ұшаққа мінуге 100 мың тегін билет сыйлайды. Бұл туралы компанияның ресми сайты хабарлайды. Бұл бірегей акция бүгін басталып 18 мамырда аяқталады. Медициналық қызметкерлер әуе компаниясының сайтында тіркеліп, кезек тәртібінде берілетін промокодты алу үшін арнайы үлгіні толтыруы тиіс. Билетті әлемнің кез келген елінде тұратын медициналық қызметкерлер алуға құқылы. Билетті алу әділ болу үшін әрбір ел 12-18 мамыр аралығында тұрғындар санына байланысты билеттердің белгілі бір санын алады. Промокод алған медициналық қызметкерлер әуе компаниясы ұшатын кез келген нүктеге екі адамның барып келуіне мүмкіндік беретін эконом класстағы екі тегін билет ала алады. Билетте 26 мамырға дейін брондалуы тиіс. Билеттерді 10 желтоқсанға дейін пайдалануға болады. Қазір арнамызда шағын жарнамалық үзіліс. Одан соң көретіндеріңіз. Бүгін мейірбикелер күні медициналық колледж ұжымы мерекені онлайн атап өтті. Ауруханалардағы медбикелер тәулік бойы кезекшілікте, емдеу мекемелерінде карантин тәртібі қатаң. Современный дезинфектант, произведенный на основе часов. Рабочий раствор Септализ Форте не содержит активного хлора, кислот, окислителей и других токсичных соединений. Не повреждает обрабатываемые поверхности. Позволяет проводить дезинфекцию в присутствии людей. Обладает широким спектром антимикробного действия в отношении герпеса, ротавирусов, аденовирусов, энтеровирусов. Поставим вирусам надежный заслон. Бұл жай ғана QR код емес. Бұл біздің қаламыздың радиосы. Сканерледе rikatv.kz сайтында онлайн тыңда. Бір рет басып толқын қалес. Дәл қазір қосыл. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR коды бар жарнама. rikatv арнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220 250 222. Хабарымызды жалғастырамыз. Алғашқы мейірбикесінің негізін қалаушы Флоренс Найтингейлдің туғанына 200 жыл. Бүгін әлем медицина саласының орта буын мамандарын құттықтап жатыр. Облысымыздағы 7000-нан астам мейірбикені оқытып шығарған білім ошағында бұл күн атаусыз қалмайды. Болашақ мамандар онлайн құттықтауларға ие болды.
Бүгін мейірімді мейірбекелер күні. Әлем бойынша 1974 жылдан бастап 12 мамыр алғашқы көмек беруге әзір тұратын жандар күні ретінде белгілі. Облысымызды осы орта медицина мамандарымен түгелдей қамтамасыз етіп отырған оқу орнының құрылғанына биыл 85 жыл. Ақтөбе медициналық колледжі 6 бағыт бойынша мамандарды даярлайды. Медбикесінің қолданбалы бакалавры біліктілігі бойынша мамандарды даярлап жатырмыз. Сонымен қатар мейірбекелік біліктілігі массажист мамандығы даярланып жатыр. Яғни мүмкіндігі шектеулі жандарды оқытып жатырмыз. Қазір 3 жылдан астам өтілі бар мейірбекелер бакалавр біліктілігі бойынша білім алуда. Биыл осы мамандықты игерген алғашқы 87 түлек біліктілігін арттырып диплом алып шықпақ. Орта буын медицина, яғни жалпы тәжірибедегі мейірбекеден айырмашылығы негізгі, ол өзіндік қабылдау жүргізе алады, өзіндік мейірбекел қабылдау жүргізе алады, үйдегі патронажды дамытуға өз үлесін қоса алады. Сонымен қатар жаңағы алғашқы медико-санитарлық көмекте алатын орны зор, сонымен қатар практикалық кеңейтілген тәжірибеде жұмыс жасай алады, және мейірбекелік ғылымға негізделген күш, яғни басшылық нұсқамалармен жұмыс жасай алады. Денсаулық сақтау жүйесінің жол картасына сай 2022 жылға дейін облысымыздағы медбикелердің 2% білімін бакалавр деңгейіне арттыру жоспарланған. Салтанат Оңғар, Алексей Уразов, Тәулік. Ал қаладағы медициналық мекемелерде бүгін медбикелер күніне орай ешқандай мерекелік шара өткен жоқ. Ауруханаларда карантин талабы қатаң, сырттан бүгде адамдар кірмейді. Дәрігерлер мен медбикелер тәулігіне 24 сағат бойы кезекшілікпен күнделікті тәртіпте жұмыс істеп жатыр. Многопрофильная городская детская больница. У нас в больнице работает 60 медсестер. Бүгін таңғы жиналыста бас дәрігеріміз құттықтады. Бізде 60 мейірбике жұмыс жасайды. Ұжым атынан оларға арнайы мерекелік слайд әзірлеп, дәліздегі экрандардан көрсетіп жатырмыз. Ешқандай мерекелік іс-шара өтпейді. Қазір карантин кезі. Тәртіп талап қатаң. Барлығы өз жұмыс орындарында. Ақтөбелік еріктілер марапатқа ие болды. 20-ға жуық жасқа қоғамдық тәртіппен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуде ішкі істер органдарының жұмысына көмек көрсеткені үшін алғыс хаттар тапсырылды. Оларды облыстық полиция департаментінің бастығы Атығай Арстанов салтанатты түрде марапаттады. Тағы 4 еріктіге ішкі істер министрі Ерлан Тұрғынбаевтың алғыс хаты арнайы табысталды. Зылы іздеу еріктілер тобының мүшесі Екатерина Галотина бастаған жастарға облыстық полиция департаментінің бастығы ыстық ықыласын білдіріп, еңбектеріне табыс тіледі. Бұл топ тәртіп сақшыларымен үнемі қоян-қолтық жұмыс істейді. Белсенді жастар құрамы жыл сайын артып келеді. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолап. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220-250-222-300. 220-250-222-300. Жарнамаңыздың мүмкіндіктерін кеңейтіңіз. QR-коды бар жарнама, Рика тварнасы мен Эврика газетіндегі баннерлерді қарау үшін сіздің сайтыңызға немесе Instagram парақшасына бір рет шерту арқылы ауысу мүмкіндігінің жаңа қызметі. Қараңыз, сканерленіңіз, кіріңіз. Небәрі смартфоныңызды бағыттаңыз. Рика медиа тобының жарнамалық қызметі. Шоқан Уәлиханов көшесі 35, Локомотив кино театры. Телефондары 220-250-222-300. Эврика газеті баспа нұсқасында сәрсенбі күні шығады. Эврика газеті электронды нұсқада кез келген күні оқылады. 3w.rikatv.kz сайтында жаңа номермен материалдардың мұрағаты, фотосуреттермен бейнелер, сауалнамалармен байқаулар және тағыда көптеген қызықты нәрселер бар. Оқыңыз, түсініктеме беріңіз, тақырып жіберіңіз. Эврика газеті енді Android және iOS мобильді қосымшасында.